Одан кейін сол елде табанақы маңдай термен тапқан вондары айыппұл төлеуге жұмсалады. 6.500.000 теңге, немесе менің қолымдағы вонның 20 миллионын қызыл дәлізде санап беруге тура келеді. Сол 20 миллион вонды қалтаға салып алып, есі барда елін тапқаны әлде қайда жөн болмас беді. Нұргүл Нұрланқызының оңтүстік Кореяда қазақ вигутиндері туралы зерттеуі. Қазақ қара жұмысқа енжар дегенде жиі естейміз. Келіспеске амал жоқ. Өйткені қазір базар мен егістікте қырғыз бен тәжік, құрылыста ала шапанды ағайын жүр. Ал тепсе темір үзетін өзіміздің жастарымыз Португалия, Израиль, ақш, Ресейге барып, екі қолға бір күрек іздейді. Әсіресе оңтүстік Кореяға ағылған қара көздің қатары тым көбейіп кеткен. Олар бұл елге қалай барады? Болашақта бір жолдас балам жұмыс істеп жүрді. Сол шақырды. Келдеп, жұмыс бар деп. Есімін өзгертіп айтуымызды өтінген Арман Кореяға ақша үшін кеткенін жасырмайды. Өзінің айтуынша күніне теңгеге шаққанда 35 мың табады. Бұл біздегі кейбіреулердің бір айлық жалақысы. Бұдан бөлек жұмыс берушілер жататын орын және тамақпен қамтамасыз ететін көрінеді. Қазір теңізде істейін, теңізде. Теңізде морская капуста деген бар. Сонда жинайды, ішінде жүктеріміз дайындап, сондай жұмыс бар. Теңізге шығып келеріміз бар. Разнорабочий ғой, бір жұмыс емес. Теңіздің жұмысына қандай қатысты жұмыс бар, сол жұмыстың бәрін істейміз ғой. Жұмысы шынында ауыр. Таңның атысынан кеш қарайғанша бір тыным таппайды. Ол осыған дейін қара жұмыстың түр-түріне жегілген. Жастардың Корей түбегіне баруы тегін емес. 2014 жылдан бері екі ел арасында визасыз 30 тәулікке дейін еркін жүріп тұруға мүмкіндік бар. Бірақ кейбір жерлестеріміз бұл елге бір кіріп алған соң уақытында шықпай жүр. Қазір Кореяда 31 мыңнан аса қазақстандық жүр. Олардың 38% жат елге заңсыз барған. Яғни 12 мыңға жуық азамат табыс табу мақсатында визалық режимді бұзып, сонда қалып қойған екен. Көпшілігі жастар. Сыртқы істер министрлігінің мәліметінше, олардың тең жартысы 20-29 жаста, ал 36% 30-39 жас аралығындағы тепсе темір үзетін жұмысқа қабілетті жандар. Өз үйінде ойы оймас, кісі үйінде кесте тігіпті дейтін мәтел осыларға арнап айтылған ба деп қаласың. Шетте ауыр жұмыстан қашпайтындарда әрине жалақының молдығы қызықтырады. Содан болар талай қазақ баласы кәрістің егіс алқабы. Құрылыс алаңы зауыт пен фабрикасында мұрын сүмбіруге мұрша таппай тер төгуге мәжбүр. Қандай теплицаны істеп жатырмыз, байлап жатырмыз, короче. Кафель басып жатырмыз. Олимпийский городокта. Кореяда жұмыс істеп келгендердің бірі Жақсылық. Ол бұл елде 2 жылдай тұрған. Жұмыс орнын бірнеше рет ауыстырыпты. Бір қызығы ешкім құжатын сұрамаған. Қазір елге оралған азамат ол жақтағы жұмыстың ауыр екенін айтады. Ол жақта жүре берсеңіз білінбейді. Солардың несіне үйреніп қаласыз. Елге бір келіп қайтып барғаннан кейін шыдай алмайсың жұмысқа. Сол кезде білмеді разницасы. Мұндай ауыр бейнетті істеуге жергілікті кәрістер құлықсыз. Оның үстіне Кореяның өндіріс ошақтарында жұмысшы тапшы. Сондықтан мигранттарға мұқтаж дейді саясаттанушылар. Оңтүстік Кореяның мемлекеті бүгінгі таңда мынау төрткүл дүниеде еңбек мигранттарына өздері тәуелді. Өйткені олардың ішкі жалпы өнімі мынау дүниежүзіндегі ең шапшаң өсіп келе жатқан елдердің бірі. Арзан жұмыс күші оңтүстік кореялық кәсіпкерлерге тиімді. Олар гастарбайтерлерге кемі 700 мың теңге төлейді. Бұл Кореяда ең төменгі жалақы. Өйткені жергілікті тұрғындардың айлығы бұдан 2-3 есе артық. Келімсектер қаптап кеткен соң Корей үкіметі тексеруді күшейтті. Сөйтіп елдің әуежайынан аттап басалмай, асқа қарманы орындалмаған отандастарымыз да жетерлік. Олардың біразы бірнеше күн әуежайдың жертөлесіне қамалып, содан кейін елден аластатылады. Ас болсын. Бірақ адамнан айла артылған ба? Жерлестеріміз Корея аумағына кіру үшін түрлі құйтырқы әрекетке барады. Бірі спорт жарысын сылтау етсе, енді бірі емделеміз, немесе демалуға келдік деп сендіруге тырысады. Ал ендігі жерде Кореяда заңсыз жұмыс істеп жүргендерге қомақты айыппұл салынады. Виза тәртібін бұзғандар 20 миллион вон, яғни 6,5 миллион теңге айыппұл арқалайды. Сондай-ақ 10 жылға дейін бұл елге аттап баса алмайды. Біздің кейіпкеріміз Жақсылықта көктемде ұсталып, елге қайтарылғандардың бірі. Мен осы жылдың 8 мартта ұсталдым,
азан уақытта магазинге шыққан кезінде ұстады. Апарды ол бір мен емес, сол жерде бір күнде қанша адам ұстады, сол кезде бір 60 адам ұстады дейді біздің райондан. Бір 15 күн жаттым десінде, Чонжу деген қалада иммиграционный полицияның түрмесі несі болды сол жерде. Қазір ғаламторды ашып қалсаң, Кореядан жұмыс тауып береміз деген жарнамадан көз сүрінеді. Мына азаматтар сондай алаяқтарға алданып қалған. 45 адам осы аптада Кореяға аттануы тиіс еді. Құжатын рәсімдеп, ұшаққа билет алу үшін әрқайсысы 300 мың теңгеден төлеген. Объявление берді. Осылай біз осындай жұмысшылар қабылдап жатырмыз деп. Октябрьдің 8 күні мынандай договормен 900 долларды қолдарына салып әкеп бердік. Қазір бұларды алдап соққан азамат ұсталып, іске полиция араласты. Енді 45 адам Кореяны ұмытып, ақшасын қайтару үшін сотқа жүгінуге мәжбүр. Оңтүстік Кореяға түпкілікті қоныс аударған Диана, жерлестеріміз ол жаққа гастарбайтер болып келмесе екен дейді. Себебі бөтен жерде рұқсатсыз жүрген азаматтардың қауіпсіздігіне ешкім кепілдік бермейді. Жатжұртта сергелденге түскен қазақстандықтар оның көмегіне талай рет жүгініпті. Ол кореялықтардың жұмыс визасын оңайлықпен бермейтінін ескертеді. Рабочий виза Южной Кореи. Қазақстан азаматы жұмыс визасын үш жағдайда ғана алуы мүмкін. Біріншіден өте жоғары білікті, Кореяда жетіспейтін мамандық иесі болса, IT маманы немесе инженер дегендей. Екіншіден оқытушы болса, немесе Корея экономикасына мол ақша құйып, кәсіпорын ашса. Оған қоса ұлты кәріс азаматтарына арналған виза түрлері бар. Кореяда визасы жүргені аздай, жерлестеріміз ол жақта ұрлық-қарлық сияқты қылмыс жасайды. Тек биылдың өзінде елімізден барған 7 адам сотталыпты. Арасында ажал құшқандар да бар. 4 адам сол жақта қайтыс болды. Екеуі жол апатынан, біреуі климатқа үйрене алмай қойды, біреуінің қайтыс болу себебі белгісіз. 4-еуі де жап-жас жігіттер, қайтыс болған азаматтар заңсыз жұмыс істеп жүргеннен кейін оларда қолдарында ешқандай да келісім шарт жоқ жұмыс беруші ұйыммен. Сондықтан олардың денесін қайтару бірнеше машақат тудырады. Өйткені туған туыстары 10-15 мың долларды жіберу керек, оның мәйітін Қазақстанға жеткізу үшін. Кореяда күнкөріс қымбат. Соның кесірінен емделуге барған жерлестеріміз де түрлі қиындыққа тап болып жатады. Қыркүйекте ғана Корея ауруханасында жан тапсырған семейлік балақайдың денесін қайтару машақатқа айналған еді. Жергілікті мекеме емдеу ақысынан бөлек марқұм Богданның мәйітханада жатқаны үшін ақша талап етіпті. Қара жамылған ата-ананың қарызы 90 мың долларға жеткен. 20 августа, по 23 сентября на щенок лежал в реанимации. Реанимация очень дорогая, у нас копился большой долг, с которым мы не можем рассчитаться и забрать нашего ребенка на родину, чтобы похоронить. Отандық дипломаттар осындай келеңсіздіктерге тап болмас үшін Кореяда заңсыз жүргендердің елге тезірек қайтқаны жөн дейді. Өткен айдан бастап бұл ел жасыл дәліз жобасын іске қосты. Яғни мигранттар отанына айыппұл төлемей қайта алады. Бұл тәртіп алдағы жылдың 31 наурызына дейін жалғасады. Нұргүл Нұрланқызы, Бек Әбиев, Талап Балтабек, Аптап.